Ал Украинада коронавирустың таралуы тағы да өрши түстен бір тәулікте вирус жұқтырғандардың саны 1200-ге жетті. Айыппұлға қарамастан қаладағы түнгі клубтар мен сауық көтеру орындары жұмысын тоқтатар емес. Тұрғындарда карантин тәртібін сақтауда салғырттық танытып келеді. Киевтен Аида Қыдырбай. Мына бір көңілді әрі адам өте тығы жиналған бейкешіне қарап, Киев тамыздың аяғына дейін карантинді ұзартты дегенге сену мүлде мүмкін емес. Небір жағасындағы бұл жиын дезинфекция мен дистанция және маска кию деген тәртіпті тіпті естімегенге ұқсайды. Бір-біріне сүйкеніп келеген жастар және кальян шегушілердің саны 100-ден жетеді. Ең өкініштісі Киев бойынша мұндай басқосулардың санында есеп жоқ. Постановы Кабинета министров Украины. Министрлер кабинетінің 8-ші шілдеде қабылдаған қаулысына сәйкес мұндай мекемелер түнгі 11-ден таңғы 7-ге дейін жұмысын тоқтатуы тиіс. Тәртіпті қадағалау үшін 800 полицей жұмылдырылды. Құқық қорғаушылар көбінесе Киев қаласы карантин ережесін сақтамайтынын айтады. Тексеріс барысында 143 мекеме, оның ішінде 42 түнгі клуб пен 101 қоғамдық тамақтану мекемесінің қызметіне тыйым салынды. Дәл осы түнгі клуб, кафе, әрі мейрамханалар вирустың жылдам таралуына тікелей әсер етуде. Карантин тәртібі бойынша мұндай мекемелер түнгі уақытта жұмысын тоқтатуы қажет. Алайда ережені еліп жатқан ешкім жоқ. Украинаның тамақ қауіпсіздігі және тұтынушылар құқығын қорғау жөніндегі мемлекеттік қызмет орташа есеппен алғанда күніне 10-ға жуық осындай клуб пен ресторанға айыппұл салады. Статистика бойынша карантин кезінде тәртіп бұзушы шағын бизнес мемлекет қазынасына 300 мың доллар штраф төлеген. Дегенмен олар айылын жияр емес. Екі ай бойы күн сайын карантиннің қарапайым ережесін сақтауды сұрап келеміз. Өз денсаулықтарыңызды ойлаңыздар, жақындарыңыз бар. Қанша жерден шектеу салсақта жағдай ушығып тұр. Ережемен тәртіп сақталуы тиіс. Осылайша Украина өткен тәулікте коронавирус бойынша бірқатар антирекорд орнатып үлгерді. Ковидті жұқтырғандар саны бір тәулікте бірден 1200 адамға жетті. Сондай-ақ елде госпитализация бойынша мәліметте жаңартылды. Соңғы тәулікте 250 адам шұғыл түрде емханаға жатқызылған. Оның 200-і Киевте. Атап өту керек, Украинадағы шартты карантин 31 тамызға дейін ұзартылды. Шартты дегеніміз әр облыстың жергілікті билігі аудан ауру ахуалына қарай ереже тәртібін өздері белгілеп отырады. Аида Қыдырбай, Петр Барейко, Хабар 24, Украинадан.